Вот, да. Я слушал, вот, у меня такая же проблема. Вот мы с товарищами приехали с района Габита-Мусрепова. Вот, там такая же беда. Вот, все один в один. Земля в залоге, выйти не дают, куда бы ни обращались мы. К Акиму, естественно, нет. Ну, по суду все должно решаться. Вот. Обращались к руководителям ТО. Тоже бесполезно. Они сказали, у вас ничего не получится, потому что власть, суды становятся на сторону ТО. Это уже не как известно. И вот, что еще хотел сказать? Вот, суды мы прошли, 2 года я уже сужусь, я пытаюсь выйти с ТО. Вот, ничего не получается. Первые инстанции мы выигрывали, вот, потом все остальные мы проигрываем. Вот. Собираются по новой собрания, делаются, все. У руководителя доверительные подписи. Когда-то народ на своей доверчивости доверяли руководителям, подписывали бумаги. Теперь, если мы хотим выйти, этого сделать вообще невозможно. Потому что мы вот приходим с людьми, нас было несколько человек, мы бились первое время, суды, вот это все, вы знаете, затратно. Платили, все, теперь я остался один. Вот с ТО я участник являюсь. Вот, выйти я один не могу. Вот мы приходим, 5 человек там у нас на собрание, и руководитель один, у него 197 голосов. Мы против земли в залог. Мы против, чтобы наша земля уходила в залог. Это наша земля. Мы против. Мы поднимаем, вот 5 человек нас, мы поднимаем, мы против. Он один поднимает за, у него 197 голосов. Естественно, земля уходит в залог. Вот. Поэтому как-то надо обращать внимание на эту проблему, потому что земля должна быть у народа. Решение политическое. Я хочу вот это увидеть, я думаю, президент. Ваше имя, фамилия? Матус Юрий. Это Габита-Мусрепова. Да. Это, в принципе, я считаю, что это уголовщина вообще. Вот вы знаете, я буквально вот вчера, позавчера, была рабочая группа на Маджлисе. Я там в составе рабочей группы по цифровизации земельных отношений. И там один депутат предложил, чтобы вот, когда земля передается в залог, он так это сформулировал, в связи с неграмотностью иногда местного населения, что передача в залог осуществлялась с разрешения местных властей, то есть Акима и Маслихата. Так? Я сказал, я не согласен, потому что нельзя сказать, что местное население юридически неграмотное. Я не согласен с этим. И речь идет об уголовщине, потому что подпися подделываются, потому что не считая число голосов в ТО. Это не то, что неграмотное население, а это просто идут на нарушение самого закона. Здесь должно уже применяться уголовный кодекс. Я сколько вижу, ушли земли в залоги, а на самом деле подписи стоят уже умерших людей на тот момент. Праспа? Вот только что я был вот на 2 недели назад в село Уразак, Целиноградский район. Умерших людей подписи поставили. Там этот выгодополучатель Максим Пушко получился потом, в конце концов. Ну как это так? Это же уголовщина. Это же подделка документов, правильно же? Поэтому ваше вот обращение, я думаю, обязательно услышат. Будет резонанс. И если нужно, я и в Вашау приеду. Если надо будет, приедем обязательно. И я говорю, 22-го мы будем организовывать сход активистов от севера, Мула, Костанай, Севкас, в Астане. Да? Я буду туда приглашать депутатов, правительства, Скляра, потому что он же руководитель комиссии. Пусть он послушает, для кого он работает. Правильно же? Вот, пусть он придет, послушает. Журналисты обязательно будут. Значит, Министерство сельского хозяйства я приглашу, Карашукеева, Айдарбека Сапарова, Мурата Темиржанова, председателя земельного комитета. Пусть они придут, послушают, для кого они работают вообще. Правильно же? Конечно. Вот такой мы проведем, так что приезжайте, дверь открыта, и вместе совместно будем решать. Пару слов.
Я сам являюсь механизатором, если есть здесь присутствующие механизаторы. Мы хотим жить и работать на своей земле. Я считаю так. Конечно. Да, конечно, правильно. Есть кто желающий еще? Тогда, давайте тогда, с вашего разрешения, мы поблагодарим местную власть, что они приехали и послушали. Им не тоже нелицеприятно, наверное, было все это слушать, но приехали, послушали. Конечно, я думаю, что вы запланировали, что сейчас сельхозники, это земельщики выйдут, расскажут ситуацию, еще кто-то расскажет ситуацию. Я это все понимаю, что вы так запланировали. Но давайте мы так сделаем. Я так предлагаю. Вы саму проблему услышали? Да, Вы я услышал услышали. саму проблему. Да, я, Да. пользуясь случаем, хотел бы здесь, раз мы собрались все здесь, инициативная группа с каждых населенных пунктов, с каждых бывших предприятий, я бы хотел совместно с нашими юристами еще раз проанализировать здесь отдельно. Хорошо? Диханды мен давно көптен көрген жоқпын диханды, поэтому еще раз сізбен кездескім келеді. Сізде біраз сұрақтарыңыз болды маған. Соның бәріне біздің юристтарымыз, земельниктарымыз осы жерде, сол сіздермен бірге кездессек пе деп ойлағам. Сосын мына жерде ненің Асылхан Агроның, бывший предприятияның Асылхан Агроның нелері бар да? Пайщиктары бар. Алтын асты Ступенканың не келіп отыр. Бұл кісілермен біздің юристтар әлі жұмыс жасап жатыр. Неге сотқа бүкіл нелерді исктарды беріп жатыр. Мен осы жерде Алматымен кездесейін деп едім сосын. Тағы кім бар бізде? Асылхан Агро, Ступенка, Туонова Покровская и Балуан СК. Бір кездесіп, сіздердің уақыттарыңызды бөлмейміз. Жұмыстарыңызды бітіргеннен кейін бір кездесіп, басқа кабинетте бар, өздеріңіз жұмыс жасайық. Осындай конструктивті позиция болатын болса, біз тек қана қуана бұндай жұмысты қабылдаймыз. Өйткені кейбір әкімдер енді жасыратыны жоқ, кішкене менменшіл болып, сосын халықтың мүддесін ұмытып қалады. Мынандай подход мен қалаймын, мен құптаймын ондай подходты. Онда былай келесейік. Мен күзде тағы да келейін. Мына күзде бірнеше ай бар ғой. Аман болса, мына белсенділермен бірге жұмыс атқарып, сосын күзде бәлкім қыркүйек айында. Сіз бізбен бірге қатыссаңыз дұрыс болар еді. Бірге қатысамыз. Әлбетте қатысам. Бірақ мен осында, осы ауылдың тұрғаны болмағандықтан мен күнде қатыса алмаймын ғой. Жоқ, бүгін мынау активистермен біз қалғанда сіз қатысуға болушы еді. Болады. Әлбетте, бүгін болады ғой, әлбетте. Бірақ негізі деймді, онда қыркүйек айына дейін бірдемені шешетін болсаңыздар, онда нұр үстіне нұр болады еді. Бірақ бәрібір қалай болса да, мен қыркүйек күзде тағы да осы Астанаға оралған соң, Алматыдан тағы да осындай жиналысты өткізіп, егер мына жергілікті халық риза болатын болса, егер шешім, бұл проблема шешім тапса, онда мен өз басым, жеке басым қатты риза болар еді. Қатты риза. Мен басқа маған ештеңе қажеті жоқ. Онда басқа ауылдарға, басқа ауылдарға ол үлкен үлгі болады деген. Өнеге. Дұрыс па? Осылай енді ақсақал бата берсеңіз бәрімізге. Енді қазақпыз ғой. Кешіріңіз, бір ақпарат жасауға бола ма? Болады. Құрметті жерлестер, енді біз алдын ала өткен айда бүкіл ауылды мен аралап өттім, сіздермен кездесу өткіздік. Менің кездесуімде Асыл логистик шаруашылық қожалығының басшылар болды. Білесіздер, Ақсуға бардық, осы Новопокровкада кездестік. Арман қарай Алқағашта болдық. Мен Алқағаштың азаматтары бүгін тұрып айтып отыр ғой. Бірақ көбінде халық осы біздің клубымызда полный түгел халық, бүкіл орындықтардың бәрі бос болған жоқ. Кейбіреулер естімей қалған шығар, мен бүгін тағы да бір ақпаратты сіздерге жеткізейін. Бұл ақпарат бұнандай. Асыл логистик, міне бағана Диханның айтуы бойынша мен просто халыққа жеткізейін деп едім. Асыл логистик болсын, Балуанның жаңадан КХ алма берген шаруашылықтары. Бұл
сіздер енді алдында Асылхан Агро өздері кезінде 2012 жылы ол жағдайлар болды, иә, бәріміз байларымыздан айырылды. Бірақ қазіргі күні олар сіздермен келісім шартқа тұрып, жаңадан келген шаруашылықтар. Былтыр, ана тәтеміз айтты ғой, былтыр 10 мың теңге төледі деп, биыл 30 мың теңге дейін біз оны көтердік. Ол төлем жасайды сіздерге. Но бірақ соттық жұмыстар олар әрмен қарай жалғаса береді. Біздің инициативный группа осы жерде жұмысты жүргізеді. Біз әкімшілік атынан юристарымыз, біздің жер қатынастар бөлімі ол жұмыстарды әрмен қарай сіздерге көмектеседі. Бірақ ол сот жұмыстары жүрген кезінде біз шаруашылықтармен, жаңадан келген шаруашылықтармен келісім шартқа тұрып, сіздермен бірге, сіздерге сондай қаражат бөліп отырады. Әрбір осы жердегі ауылдағы тұратын азаматтарға 30 мың теңгеден олар төлейтін болды, өз еркілерімен олар. Бірақ сіздер ол неге ол 30 мың теңгені аласыздар ма, или алмайсыздар ма, ол сіздердің еркілеріңіз, өздеріңіздің. Бірақ олар өздері сондай табыс, сондай ақпаратты бізге беріп отыр. Сіздердің алдарыңыздан өтті деп отыр. Содан кейін анау шөп мәселесімен жазғы тұрым шөптің уақыты кезінде көмектесеміз деп уәде берді сіздердің көзіңізше. Одан кейін жем мәселесімен күзде оған қамтамасыз етеміз деп сондай уәде беріп кетті. Біз ол жұмыстар бойынша әкімшілігіміз, ауыл шаруашылық бөлімі, жер қатынастар бөлімі, юристарымыз бәрі жұмыс жасайтын болады. Сондай бізде қысқаша ақпарат сіздерге. Бірақ соттың жұмыстары олармен қарай жалғаса береді. Оған біз көмекті көрсетеміз. Прокуратура да көмек көрсетсін, да? Прокуратура бәрі бірігіп жұмыс жасап жатыр. Жақсы. Я басы осындай жаман емес деп ойлаймын. Жарқын, сен сөйлесің бе? Давай. Моя фамилия Смогулов, начальник управления прокуратуры области. Что касается земельных вопросов, по поручению прокурора области создана рабочая группа, в состав которой вошли ряд уполномоченных органов, в том числе местных исполнительных органов. На сегодняшний день все проблемы, которые есть, нам известны. Мы тоже этой проблемой болеем. Конечно, как вы сказали, мы не можем говорить, когда нет результатов. Но на сегодняшний день у нас есть определенные результаты. То есть в целом, если говорить в целом ситуацию, сейчас данная работа группы есть определенные плоды, результаты. 118 тысяч гектар возвращены. 118 тысяч гектар. Что касается паев на сегодняшний день. Если можно спросить, в каком районе? Это во всех, я говорю по области, я сейчас как по области говорю. У нас в разбивке есть, мы каждые проблемные участки знаем. Мы разбили проблему на три проблемы. Это вопросы непосредственно неиспользования земель. Вторые вопросы, вот когда залог поставили. И третий вопрос, это у нас когда блок. Это когда паи не выдают. На сегодняшний день этой группой отработали 1500 пайщикам выданные паи на сумму 45 миллионов тенге. Это тоже по области, я говорю. То есть каждую проблему знает прокурор области непосредственно. Мы заседаем ежемесячно. Если есть необходимость, что экстренно выходит. Мы отдаем отчеты по каждой проблеме. Я слышал, вы заседаете еженедельно даже. Даже если приглашаете ребят, да, непосредственно Чистополе, Талгат. Чистополе, обязательно. С Талгата мы тоже Да, отрабатываем. он мне говорит. Что касается Новопокровки, сейчас здесь Новопокровки, мы знаем представителей как с той стороны, буквально на той неделе уже мы встречались, с ними уже отрабатывали. Там, естественно, есть вопрос времени. Здесь вопрос времени стоит. На сегодняшний день по области ряд уголовных дел проводится досудебное расследование. Судом санкционированы аресты определенных лиц. Да. Что касается Новопокровки, аналогичное досудебное расследование проводится. Иски подготавливаются. Почему там иски были не подготовлены? Потому что, вернее, проиграны, да? Вот мы непосредственно, где вот представители Новопокровки? Юрист ваш юрист. Мы с ним уже отрабатываем в части подготовки нового иска, где мы знаем, что там будет результат.
Просто нужно его правильно подготовить. Изначально, когда они сами этот вопрос решали, то есть сами выходили, немного некачественно был подготовлен иск. Мы это довели до них. Соответственно, эта рабочая группа, которая сейчас есть, она изучает. Мы готовы правовую помощь здесь оказать. То есть вот эти все проблемы нам известны, но мы будем говорить уже, когда будет результат. И еженедельно вот эти вопросы обсуждаются. Тихан тоже для нас. Да, эти вопросы есть тоже ряд вот по данному досудебно проводится. Иски тоже подтверждаются. Мы сами были не просто инициаторами, а именно изучали эти иски, как правильно с подачей этих исков. То есть где-то есть неграмотность юристов определенных. Да, поэтому на сегодняшний день работа проводится, находится на контроле прокурора области, совместно с местными исполнительными органами, акиматом области. Эта группа работает, и мы думаем, есть определенные плоды, и однозначно у нас будет результат. Поэтому, если есть какие-то вопросы, мы готовы обсуждать эти вопросы вот на этой работе группы. Спасибо. Действительно, я вот хочу подтвердить, аплодисментов это. Вот Баурым соврать не даст. Тогда в феврале, когда я приезжал, Астана, Петропавловна, Дихан бар, Орынбай бар, жігіттеріне белсенділер. Прокурор области меня хотел перед этой встречей к себе позвать в кабинет. Помнишь, я отказался еще. Не надо, говорю, я только с ребятами пойду, не надо со мной заранее договариваться ни о чем. Но потом, вот с течением времени, я увидел, что действительно работа ведется в вашей прокуратуре. Именно вот Шиндадада, Луис Аднан, Ризашевый благодарит. Мне вот ребята говорят, Орынбай, Дихан, с Чистополя, Камталгат айтып жатыр да. Сосын әйел адам Альмира да айтып жатыр да, что контакт есть, работа. Давайте мы так сделаем. Мен авто қараны қара айтып жүрген адаммын, нет? Мы давайте, если вы дадите мне результат вот за эти месяцы работы, вот вы говорите же 114 тысяч гектаров, это немалая цифра. Там на сколько, 45 миллионов тенге, да, я вот на слух не помню, да. Если вы мне от прокуратуры дадите вот за эти месяцы, что сделано, да, я это вывешу на свою страницу, чтобы моя аудитория, мои читатели, чтобы это тоже увидели, что работа идет. И это будет примером для других областей. Ведь такую же работу ждут жители других областей тоже. Понимаете, я же езжу, я в Алматы езжу. Она Турмагомед ауылына барып келдім, ана жолы, ағамыздың ауылы. Там тоже, кстати, вопрос решился. Слава Богу, вот, когда я такой результат на своих поездок пишу, мне радостно. И это должен видеть народ тоже, что есть толк, результат этого. Если вы мне дадите вот на бланке, вот так и так, я это выставлю, пусть все видят. Акт айту керек, қараны қара айту керек, дұрыс па? Вот так сделаем. Ақсақалдан бата сұраппын. Қараймыз ғой, иә? Бір ойын байқатып бола ма да? Болады. Ассалаумағалейкум, құрметті қауым. Қош келдіңіздер. Алыстан келген сіздерге, билік басында келгендеріңізге рахмет. Онан айтылып жатқан кісілердің ойы барлығы дұрыс. Мен осы айтқым келгені, осы жерде 13 километр жерде кішкентай ауылда тұрамыз. Сол ауылда Қандай ауыл? Еңбек деген ауыл. Менің есімім Шаман Нұрлыбек. Сол ауылдың қазір азайып қалған себебі осы жер мәселесі тікелей байланысты. Себебі бізде жерді осы фирма кеткеннен бері бригадаларды мынау неге біріктіріп тастады мысалы. Содан кейін еще апарып әкеліп, осында келді, одан заряға апарып жұмыс істеп жатыр. Оны енді қазір осы фирма әкеп жұмыс істеткендерді аса қаламайды, ауылдардың болашағын ойлап тұрған жоқ негізі. Ауылдың уже жабылса, оларға жер болса болды, мен ойымша. Халықтың о жерде тұрғанын қаламайды, халықтың көп мал ұстағанды қаламайды.
Өйткені естуімше, 10 бастан артық қарамау ұстаса, жылқы ұстаса, білмеймін, может, ұстамаған қалайды дейді. Оларға определенный ғана жері нақтысын білмедім, әйтеуір көп мал ұстағанын қаламайды. Өйткені жері оларға әлі толық олардың өткен жоқ, соның өзінде қысым көрсетіп жатыр. Егер де оларға осы біздің жеріміз олар өтіп кетсе, халыққа күн көрсетпейді, халықтар ауыл жерлер жабылады деп ойлаймын. Өйткені не онда қандай программа оңтүстіктен солтүстікке кісіні етіп ауылдарды құртып ататын болса. Сондықтан жерді халыққа қайтарған дұрыс. Сосын мынадай 100 мың гектардағы жер емес, мысалы 20 мыңға дейін тоғылар болса, 2-3 ауыл қосылған болмадай. Сонда сол жердің халқына көмекті көрсетеді. Мысалға қарттар бар, инвалид адамдар бар, оларға да жем шөп жағымен көмектесу керек қой. Ал бұл фирмада ондай жоқ. Жаңа көрші кейбір ауылдарға көмектескендері бар, но ол барлығын бірдей ұстап тұрған жоқ, алалап тұр мысалға. Жем берді дейді, тағы да бірдеңе школға көмек, ондай бізде жоқ. Жемін де берген жоқ, школға да көмек болған жоқ, бұл фирмадан, артқы логистикадан. Сондықтан именно онда жұмыс істеп жатқан адамдарға пайдасы бар шығар, зарплатасы жақсы дейді. Ал онда істеп жатқан бір-екі адам ғана. Ал қарапайым халыққа одан зияннан басқа пайдасы жоқ бұл фирмадан. 10 мың теңгені алғанбыз, ауылда осы ауданда тұратын адамдар, ал көрші ауылда тұратын адамдар көшіп кеткендерге оларға уже жоқ жер. Сосын айтылып жатқан жаңа ғана 6 рет протравка деген ол шындық. Август айының ортасында дәріс еткен деген ол болмайтын нәрсе ғой. Соның қырсынан мысалға жылғылардың құн ұстап жатқандары, ауыр баққандары да бар. Осы дәріні уборка біткесін бәрі поляға шығады ғой. Сондықтан ол июнь айында ғана дәрілеу керек қой. Август айында ол дәрілеген деген дұрыс емес қой. Әрі жерде де аудармайды, тапқатты жер. Ауша аударылған жоқ қой, көптен бері осы фирмалар келгені. Сонда бір кісі айтты ғой, бұдан кейін келген адам жерін керемет өңдеу үшін біраз қаражат төгу керек болады да, аудару керек, өңдеу керек. Бұл фирма химиямен ғана өсіріп жатыр. Айтайын дегенде көбін сахнаға шыққаннан кейін ойым жаңыл. Бұл жерде былай, сабырлы түрде президент Қасым-Жомарт Кемелұлына клиент. Аты жөніңіз кім? Аты жөніңіз айтыңыз. Халыққа жерді қайтарылып, ауыл жерлерде жұмыс болғанын қалаймыз, ауыл жерлердің жабылмағанын қалаймыз. Солтүстік Қазақстан облысының жайда халқы көпшілігі көшіп кетті. Осы проблема бізде туындағаннан кейін де. Енді оңтүстіктен бізге аударғанның не керегі бар, егер де межедегілер көшіп өтеді болса? Онда халық бос жатқан жер жауды шақырады деген қазақ атам бекер айтқан жоқ. Айтып отырсыз. Ауылдарда халық қалу керек, балалар өсу керек, дұрыс па? Фирмадан көп бір адам ғана басқарып қызығын көріп жатқан біздің жердің түбі қай жақта екенін Алла біледі енді өзі. Но халыққа пайдасы жоқ бұл жердің егер жатқаны бізге. Ешқандай пайдасы жоқ. Сөзі болса. Түсінікті. Жоқ. Мінекей дивиденд жоқ, бай дейміз ғой енді халықта. Ол дивиденд, былай, заңды тілімен, өзі финанс тілімен. Ол анау сіздердің, біздердің жерлерді использовать еткен үшін келісім шарт жасалады. Келісім шарт, договор. Сонда оговаривается 5%-ден 10%-ге дейін біздің осы целинный, осы солтүстік Қазақстан мен Ақмола облысының шаруашылықтары әлгі жарылқап 30 мыңмен жарылқайды деп атқан, 10 мыңмен жарылқап жүргендерге айтатын сөзім. Ол деген қайыршыға берген әлгі садақалар сияқты. Соған тең. Сол себептен мынау пай дивиденд қой, осы жерге ие болған адам дивидендін алады. Сол праваны қайтару үшін қайталап айтам. Бұл дивиденд деген ол алғанша дейін қазіргілерден ол ауылдағы кісілерге ғана емес, заңды оқыңдар. 94-ші жылғы о разгосударствлении государственных сельскохозяйственных предприятий деген заң бар. Оның 14-ші статьясында жазылған. Бұл деген обладатель условных долей
имеет право, мен манағы айтқан наследие, наследуемое владение, вечное владение дейді. Ол деген, это сильный владение. Ол как өзіңнің үйің, өзіңнің анау огородың. Теперь, қазір айтады, ауылдағыларға 10 мың теңге, 5 мың теңге, 30 мың теңге. Никаких граждане Республики Казахстан деген, анда не сказано, кто на Покровке живет только. Или там, кто только в этом. Граждане республики. Вот Кошпеткендер, это уже другой народ. Да, обладатели условных земельных долей, вот сол права вы не знаете даже. Это просто, я не упрекаю, это масса у нас такая, инертность такая. Просто надо проснуться и знать свои, ну, что мне полагается. Вы же магазин, там, деньги даете, сдачу вам полагается, знаете? А вы тут, это ту же самая операция. Вы дали этому, ну, кто ведет хозяйство, он-то тебе должен отследить. Вот я пример такой скажу в деньгах, чтобы вам в глазах все это представлялось. Вот мой друг, 8 членов семьи у него, 8 детей. Жена, он, 10, мать была, 11 человек. Да. Это вот порядочный владелец вот этих паев, людей, ежегодно выплачивает. За прошлый год он вот этой семье выдал 600 тысяч тенге. Просто 600 тысяч тенге и ваши 30, которые вам еще обещают. А еще осенью, если мы не приедем, вам еще и не дадут. Да. Поэтому вот эту борьбу за владение своей землей я прошу не прекращать. Формы законные. Я не уговариваю тут свергать власть или там кого-то. Тут формы этой борьбы законные через партию. Другого нету, другой формы. Мы туда не дойдем иногда. То есть это не иногда, а сейчас такими темпами. Вот это я по паям, это очень важнейший вопрос. Кстати, я хочу сказать, что у нас в партии есть юристы, специализирующиеся на земельных отношениях. Естественно, им будут нужны вознаграждения, ну, юристы, они же, адвокаты тоже что-то должны кушать. Да, то есть, но это будет не баснословные какие-то там гонорары, а реальные. И вот когда активисты приедут в Астану 22-го, мы познакомим. Моя цель всех вас друг с другом перезнакомить. Помогайте друг другу. Будут там юристы, которые, вот как Мейрамбек Агамас айтқандай, будут это профессионально тоже заниматься. Вот так. Уважаемые друзья, зрители, я хотел еще раз довести информацию уже на русском языке, вперед на казахском. Мы неоднократно с вами встречались, да, вот, вперед, и на регулярных встречах мы проводили встречи, и по инициативе жителей мы встречались. Еще и дальше будем продолжать встречи проводить. У нас впереди еще в 2 округах встречи не прошли. Что хотел сказать, это была инициатива сельхозтоваропроизводителей, которые вновь вот прибыли в наш район и работают, в частности ТО «Асл Логистикс», который изъявил желание сам выехать и встретиться с вами. Встретиться с вами, довести вам информацию, в частности вот, по выплатам финансовых средств в сумме около 30 тысяч тенге на каждого бывшего пайщика ТО «Асылхан Агро». Мы все, как вам всем известно, как вы знаете, мы все потеряли свои условно-земельные доли еще в ТО «Асылхан Агро». Да? Часть некоторая потеряли свои условные доли в ТО Golden Grain. Да? Это в 2001 году еще было. В 2012 году мы потеряли уже в ТО, если не ошибаюсь, ТО «Асылхан Агро». Далее еще в 2017 году, когда преобразовалась ТО «Асылхан Агро» в ТО ТНС-2020. Да? Жителям всем известно, у нас сейчас сформирована инициативная группа, которая работает по подаче исковых заявлений в суды. Да? Суды. Поэтому в период проведения вот этих судебных тяжб у нас
некоторые предприятия сами изъявили желание провести с вами встречу. И выделили финансовые средства в размере, как я уже сказал, 30 тысяч тенге. Кроме этого, я хотел просто добавить то, что вот по сенокосным пастбищным угодьям, да, здесь препятствий, как они на сходах, на собраниях, как они довели вам, нам всем, что препятствий в сенокосных угодьях, в пастбищах у них не будет. И в этом году все пастбищные угодья, которые находятся в аренде вышеназванных предприятий, они будут все переданы населению. То есть пастьбу скота на землях то Асалогистик, это можно будет производить. В этом году, да? В этом году мы, Это очень хорошо. да, мы собрание с всеми жителями провели и как бы жителям всем довели. Я просто сегодня хотел еще раз довести, потому что вижу, здесь некоторые люди, они не участвовали на наших собраниях. Кроме этого мы договорились, да, с Асалогистик, то есть это было ваше пожелание, то Асалогистик, генеральный директор, учредители, они всех поддержали по выделению зерноотходов по себестоимости, да, и в случае, если у кого нет возможности произвести заготовку сена, то они готовы произвести заготовку сена и предоставить, реализовать, точнее, вам по себестоимости. Поэтому данную работу, они, как бы, данные вот эти предложения были доведены вам из уст руководителей ТО «Асалогистик». А можно вас... Пока это на период от летнего периода в этом году. У меня просьба, вот, чтобы они не по себестоимости, а бесплатно дали. Почему? Потому что это земля-то, это вот это вот местных жителей, как она эта земля учит? Почему они сено должны покупать? Эта фирма должна это сено дать бесплатно. Я правильно говорю, нет? Это бизнес не надо делать этой фирме. Это потому что это земля этого народа. Эта земля вот так вот отошла к ним. И теперь они будут эту траву покупать, что ли? Я думаю, что вот так надо вопрос ставить. Так и ставится, да. Как по себестоимости, а кто эту себестоимость будет считать? 50 тысяч тонн это тебе. По себестоимости это имеется в виду то, что вот Асалогистик, он, допустим, компания, в каждом у нас в округе имеется, да, вот управляющие бригадиры, они заготавливают это сено, рулонят ее, и расходы на кошение, расходы на заготовку, где-то в части там затрат по дизельному топливу, чисто вот такие затраты высчитываются, прямые затраты. Прямые затраты, да. И по себестоимости, как я уже сказал, по себестоимости они будут реализованы вам. То есть себестоимость это означает то, что прямые затраты есть на дистопливо, есть рабочая сила, есть амортизация техники, только эти затраты. А если житель хочет сам заготовить сено на землях арендованных Асалогистик, да, вот, то препятствий здесь никаких нет. Кроме того, по пастьбе препятствий нет. Это уже хорошо. Я просто как дележка опытом, значит, Кызылорда области, там есть такой Нагилясов аула, очень известный аул. Я туда тоже ездил по этим проблемам, и вот местный, ну не буду латифундист называть, но местный крупный бизнесмен Абзал Яралиев, он депутат, орденоносец, вот после такого собрания он людям стал бесплатно давать. Мен айттым, сіздің аудастарыңыз ғой енді, ол менің аудастарым емес, енді ол бизнес емес қой енді, шөп, өскен шөп қой ол, дұрыс па? Былай чай бере салуға болады енді ғой. И сейчас вот я... Нет сенокосов-то в этой фирме, сенокоса нет, они наши забрали, и нам же помусало. Поэтому я говорю, здесь надо, на мой взгляд, они не должны из этого даже себестоимость брать. Просто надо, потому что людям надо выживать. А эти земли, они к ним отошли. В общем, я так это вижу. Посмотрим, какое они решение примут. Хорошо, я пожелание жителей я, конечно, доведу руководству ТО «Асалогистик».
На сегодняшний день я вас хочу поставить в известность, что в этом году в структуру пассивных площадей мы постарались включить кормовые культуры. Это суданская трава, это зерносмесь, которая в прошлые года ими не засевалась. Поэтому мы, как и в прошлой встрече, об этом мы говорили вам всем, жители, мы, как и обещали, то есть Асыл Логистик, как и обещал, он 2500 гектаров земли отвел под кормовые культуры. В последующем, в осенний период, когда после уборки зерноотходы также будут предоставлены вам, реализованы вам по себестоимости. Вот эту работу мы так совместно с вами, благодаря, конечно, вам всем, уважаемые жители, мы эту работу провели. Теперь, то, что касается, вот есть у нас вопросы, которые вот в части потери земельных долей, это в ТО Ступинская. Я бы хотел сейчас, уважаемые жители, инициативную группу данных предприятий задержаться. Мы дальше проведем с вами беседу, работу, потому что у нас здесь находятся и юристы, и земельный руководитель, отдел земельных отношений. ТО Ступинская, ТО Новопокровская, Алтынастық. Мы Алтынастық. Но вы же потеряли паи при ТО Ступинская. Это здесь сотворили. Здесь сотворили, именно Алтынастық. Да? Хорошо, мы будем сейчас изучать еще раз. У меня полная информация по этим проблемным участкам имеется. По Алмат Сызбен тоже халат, ТО Новопокровская, я хотел тоже с вами побеседовать, с юристами. И Асылханагро, инициативная группа из числа бывших пайщиков ТО Асылханагро. Тоже хотелось бы, чтобы задержались. Мне тоже нравится конструктивный подход со стороны местной власти. Но я вот свое видение хочу сказать. Значит, то, что будут там предоставляться сено, еще какая-то помощь оказывается, это все, конечно, хорошо, приветствуется. Но самый главный вопрос, это вопрос земли, я считаю. Он не, чтобы вернулся вот это. Да. То есть, я правильно понимаю вообще? Да. По вопросу земли, чтобы люди могли создать местный свой кооператив и сами себя кормить. То есть, не просить каждый год, там, вдруг еще какой-то ТО поменяется, директор поменяется каждый год с протянутой рукой. А чтобы местные люди были хозяевами собственной земли. Я правильно понимаю? Правильно. Цель вот такая должна быть, по идее. Конечная цель. Это пока там судебное решение нет, там пусть помогают, конечно, правильно. Но в принципе вот местная земля должна принадлежать местному сообществу. Да, бизнесмены тоже должны иметь место, они тоже должны заниматься бизнесом, фермеры, но так, чтобы не страдало вот местное сообщество. У местного сообщества должна быть собственная земля, чтобы они сами себя могли кормить. Конечно. Правильно же, да? Рахмет, начало нормальное, главное диалог, чтобы был. И вот так вот совместно. И это Батана сұраймыз Дихан. Sünnetli kalayatına pelvattan digittir. Başlama ularınız hayırlı kutlu olsun. Halkka Allah Teala faydalas kılıp halkımızga, elimizge, yurtumuzga yaxşılık olasın olsun. Prezidentimiz Kasım-Jomart Tokay Jamal aytып atkanja halkты көтөрөмүн, halkты жакшыртамын, halkты агартамын дейт. Аузунамай. Kasım-Jomart Tokayev'ga senigi болот. Мына 30-жылдары кичкене жакшылыкпен башталды, бирок аягы халыкты бытчыткып жиберди. Осы бытчыт болгон Алла Таала Kasım-Jomarttын жаңы менен, Kasım-Jomarttын бастамасы менен кайра орнуна келесин болуп, халкымыз, элimiz, ауылымыз орнуна түшөсүн болсо, халық түзөлөт.
халық ешқандай жамандыққа бармайды. Бәрі осы бастығымыздың, президентіміздің жақсы бастамасы жақсы болса, бәрі де жақсы болады. Алла тағала Қасым-Жомарт Тоқаевқа жақсылық, жаңа заң берсін, халықты түзейтін болсын. Ауыл жиналып, школ жабылмайтын болсын. Иә. Алла әрқашан жақсылығын беріп, сапарларыңыз оң, жолдарыңыз болсын, жақсылығы болсын. Иә. Баршаңызға рахмет, Алла разы болсын, келгендеріңіз үшін. Я понимаю, вы пришли в надежде, с верой. Я постараюсь эту надежду и веру, не то что постараюсь, я все силы приложу, чтобы мы до общего результата вместе дошли. 22-го мы будем проводить в Астане, как я сказал. Приезжайте, будем на связи.